Распаковка чек. Мектепке дайындық 2025 жыл. Біз не алдық? Күнде таңда, кешке душқа түсуге 5 литр шампуньнан бастадық. Әсемай да қосылды ғой. Әсемай 3 күнде, 2 күнде бір жуып жүрген қазір. Мектепке бару сезоны басталды, ол да бізге қосылды. Вот, сосын арзан енді, бірақ өзі марзан. Осыны аламыз біз, осыны қолданамыз, жақсы бальзам. Сосын мынандай маска подаркаға берді, мына ненікі, компаниянікі деді, қолданып көріңіз деді. Ұнаса деді, осының шампунын, бальзамын алатын боласыз келесі жолы деді. Жарайды дедім. Сосын басқа күйген дүние күйіп кетсін, мен аяқ киімді именно кожаный и Турциядан алып беремін балдарыма. Вот. Дальтонды білесіздер, біз Дальтонның осенний сапогтарын, зимний сапогтарын киеміз. Дальтоннан Нұрбақытқа кожаный туфли алдық осындай. Табаны қалың, что сразу жаңбыр анау мынау болып кеткенге. 30 размер келді. Сосын Әсемайға сумка алдық. Бордовый цвет алам деп тұрған еді. Мынаның замогы жақсы, мынаның качествосы жақсы деп жүріп, артындағы мынау несіне қарап, мынау ше, бауы жақсы да. Соған қарап, короче, бір сезонға шыдайтынын алдық. 6000 теңге. Әсемайдың сумкасы. Атасы жақсы, плашовка. Қалың. Сосын мынау Әсемайдың туфелькасы. Туфли в этом году женственные хочу деді. Ладно дедім, как хочешь, бери дедім. Сөйтіп, осындай қандай женственный туфли алды Әсемай. Мына жердегі жемшугі күлгілі, иә? Бірақ өте әдемі, өзіне күшті жарасты. Күшті жарасты өзіне, прямо күшті жарасты. Былтырғысы да бар, ауыстырып киеді. Сосын не алдық? Нурсатидан айтпаса оригинал кроссовка алдық кімге? Әсемайға, ойбай, дың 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 деп шығатын. А? Осындай әдемі кроссовка алдық Әсемайға. Сосын мына жерде не бар? Юбка бишкекский ала салдым. Зире алдым. Зирені мен стаканда сататын жерден аламын. Сразу алып алдым. Кейін Нұрбақытқа мынандай Гуанчжудың двойка спортивкасын алдық. Өте керемет, Найктікі, трикошкасымен. Не только ДШ-ға, бұны алай былай парк-марк бірдеңеге ертіп барғанда, біреудің үйіне барғанда да кие береді. Сол үшін осылай цветін алдым. Күшті енді качество. 9800 теңге оптовый бағасы, соған берді. Сосын Нұрбақытқа бір емес, екі емес, 5 ақ рубашка алдым. 5 ақ рубашка. Міне, төртеу. Төртеу болды ма? Сосын бір поло ма, бірдеңе. Жоқ, поло кигізбеймін дедім. Тағы біреу болу керек. Сосын бомбер. Таңғы салқынға үстіне киіп алғанға. Сосын жилетка обязательно. Ақ рубашкаларымен өте әдемі тұрады. Сосын мынандай слаксы. Слаксы алдық. Киіп кете береді на резинках. Сосын мынандай драп шалбар алдық. Голландтікі, өте әдемі, қалың, зимой кие бергенге. Сосын мынандай бомберді спортивкасымен алдық. Асты үстімен осындай ақ бомберді алдық. Ақ аралас. Осындай бомбер алдық. Күшті, өзіне әдемі жарасты. Бұл Нұрбақыттікі. Әсемай тәтеме не алдық? Жилетка алды Әсемай. Сосын мощный трико алды. Қазір көрсетейін деп жатырмын трикосын. Өте әдемі. Качество деген енді. Я өзім автоматикама барып алдық. Оптом бағасына, матасы да өте әдемі. Темный синий цветті алдық. Вообще круто. Короче, новинка модель осындай трикошка алды физкультураға. Мынандай алдында жемшугі бар. Мынандай әдемі женственный жемшугі бар рубашка алды. Сосын жилетка алды, әдемі. Алды, косой жабылатын, Гуанчжудікі, качествосы күшті. Осындай жилетка алды. Әсем, мына жерде бірдеңе не қалыпты ғой? Жилеткенің алдына бірдеңе жағылып қалыпты ғой. Новый берген еді ғой, иә? Сосын классика пиджак алды. Осындай короткий вариантта. Юбкасын жаңа көрсеттім. Сосын Нұрбақыт алам да алам деп тұрып алды. Осы сумканы, обычный простой сумка болып қалды. Негізі мен жақсы сумка алып беремін деп ойлағам. Осыған жабысып алды енді. Балалардың жабысып алғанында құрметтейтін жасқа келіппіз. Әрі қарай кәсіп та бар, мәнісі де бар. Өзіме ала алғаным осының арасында сабақ бергенге доскаға бір мынандай маркер ғана алдым, болды.